Елордада мектеп құрылысын отандық өніммен жиһаздармен қамтамасыз ету бойынша көрме өтті. Бұл жайлы мектеп ұлттық жобасын іске асыру шеңберінде қолға алынған шара. Оған елдің түкпір-түкпірінен 100-ден астам кәсіпорын қатысты. Алдағы уақытта салынатын мектептердің құрылысында отандық тауарды пайдалансақ, экономиканы дамытуға үлес қосамыз, дейді ұйымдастырушылар. Жайлы мектеп жобасы бойынша биыл 187 мектеп салу жоспарланған. Отандық өндірушілер өндіретін заттарды, мынасын тастан бастап, кірпіштен бастап, жиһазға дейін толықтай, мектеп жиһаздарын қамтамасыз ету бойынша толықтай отанда өндіретін заттарын бәрін кеп жайластырдық мына жерге. Бұл 20 өңірдің толық бәрінен шақырылды. Бұл жерде 100 компаниядан артық компаниялар бар. Бәрі пожарный безопасность бойынша, интерактивный доска бойынша, школьная мебель, бәрі затты сол жерге жайластырдық.